Сәлеметсіндер ме, қымбатты балалар? Керемет көңілкемен өзін-өзі тану сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Өзінді жақсылықпен таразыла» деп аталады. Балалар, шын жүректен жақсылық жасау әр адамның парызы. Ақ пейіл, жылы жүрек, ізгі іс, жақсылықтың нышаны. Қоршаған айналаға мұқият қарау, сыпайылық көрсету, көмек көрсету, және де жанашырлық таныту, мұның барлығы жақсылық болып табылады. Тек қана қоршаған айналаға мұқияттылық, ықылас болғаны жөн. Балалар, сабағымызды тереңнен түсіну үшін дәйек сөзбен танысып алайық. Назарымызды экранға аударамыз. Бірге қайталайық. Жақсы ай мен күндей, әлемге бірдей. Мақал. Дәйек сөзден қандай ой түйдіңдер? Не себепті жақсы адамды ай мен күнге теңейді деп ойлайсыңдар? Жақсы адамның бойында қандай ізгі қасиеттер болады? Айтып беріңдер. Балалар, тақырыпты аша түсу үшін Ыбырай Алтынсариннің «Сәтемір хан» атты әңгімесін тыңдауға шақырамын. Сәтемір хан. Сәтемір 7 жасар күнінде атасынан жетім қалыпты. Күндердің бір күні Сәтемір далада ойнап жүріп, бір ескі тамның түбінде шаршаған соң сүйеніп, жан-жағына қарап жатса, бір аяғы ақсақ құмырсқа тамның төбесіне қарай өрмелеп барады да, орта шеніне барғанда құлап түседі. Тұра салып, тағы да өрмелейді. Манағыдан көрі жоғарырақ барғанда тағы құлап түседі. Үшінші рет барып, тамның төбесіне шығып кетеді. Мұны көріп, Сәтемір ойға қалды. Жан-жануардың ең кішкентайы осы құмырсқа екеш құмырсқада тынбай жұмыс істей жүріп, өзі ақсақ, бір тырмысып, екі тырмысып, жығылып, сонда да қоймай, ақырында мұратына жетті. Тамның басына шықты. Мұны көріп отырып, менің де талап іздемей, жұмыссыз ойнап жүргенім ақылсыздық екен деп, ойынын тастап, қалаға барды. Қалада бір зор білімді, оқымысты молда бар екен. Соған үй сыпыруға жалданып, ақысына оқу оқыптымыз. Ақырында сол Сәтемір асқан данышпан әлемге әйгілі патша болған. Балалар, сендерге әңгіме ұнады ма? Олай болса, келесі сұрақтарға жауап берейік. Сәтемір құмырсқаның әрекетінен қандай сабақ алды? Қоршаған ортадан жақсылыққа үйренуге болады ма? Мысал, келтіріңдер. Өздерің қоршаған ортадан үлгі алған кездерің болды ма? Нақты мысал келтіріп, әңгімелеп беріңдер. Балалар, шығармашылық жұмыс жасайтын уақытта келіп жетті. Шығармашылық жұмыс өздерін сабақ бойынша алған білім мен біліктеріңді жүзеге асыруға көмектеседі. Тапсырмаларды орындай отырып, бойларындағы ізгі қасиеттерді көрсете аласындар. Бірінші тапсырма. Суреттерге қарандар. Ондағы балалардың бойында қандай қасиеттер бар деп ойлайсындар. Айтып беріндер. Екінші тапсырма. Мақалдың жалғасын табындар.
Бірінші, жақсы сөз. Екінші, жақсыдан қашпа. Үшінші, жақсылық зая кетпейді. Жалғасын тауып көріндер. Балалар, сабағымызды қорытындылайтын уақытта келіп жетті. Бүгінгі өзінді жақсылықпен таразыла деп аталатын сабағымыздан құнды мәліметтер алдыңдар деген ойдамын. Жақсылық іспен де, сөзбен де, оймен де жасалады екен. Біреуге жақсылық жасаған кезде жүректерің, жандарың жадырай түседі. Ал өздеріне басқалардың жасаған жақсылығын сезінгенде ерекше сезімде боласындар. Жақсылық жасау адамның шынайы табиғаты. Балалар, сабағымыздан алған қайырымдылық, қамқорлық, жауапкершілік секілді асыл қасиеттерді бойға сіңіріп, тек дұрыс әрекет жасай біліңдер. Бүгінгі сабағымыз сендерге ұнады деген сенімдемін. Келесі сабақта кездескенше, қош, сау болыңдар!